Өзге де жаңалықтар. Еліміздегі екінші деңгейдегі банктер алдағы уақытта қайта құрылымдаудан өтіп, бір-біріне қосылуы мүмкін. Бірақ бұл өзгерістер тек қана Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қорына қарайтын үш банкке қатысты жүргізіледі. Олар Темірбанк, Альянс банк және БТА банкі. Бүгін мәжіліс депутаттарына қайта құрылымдаудан өткен екінші деңгейдегі банктерді дамыту туралы заң жобасын таныстырған экономика және бюджетті жоспарлау министрінің орынбасары Абай Ескендіров осылай деп мәлімдеді. Естеріңізде болса, жоғарыда аты аталған үш банктің жұмысы дағдарыс кезінде тұралап қалғандықтан оған ұлттық қордан қаржы бөлініп, мемлекет тарапынан қолдау көрсетілген еді. Енді бұл банктердің жұмысын одан әрі дамыту үшін үкімет үш бірдей заңға, атап айтқанда акционерлік қоғам туралы, банк және банктік қызмет туралы және құнды қағаздар нарығы туралы заңдарға өзгерістер енгізіп, оларды қайта құрылымдамақ. Өз кезегінде депутаттар сиясы кеппеген заң жобасына қатысты күмәнді сұрақтар көп болғандықтан оны жұмыс топтары мен комитеттің отырыстарында мұқият қарауға уағдаласты. Себебі заң жобасында аталған банктердің салымшылары мен акционерлерінің ертеңгі тағдыры қалай болатындығы нақты жазылмаған. Бұл заң жобасы уақытша қызмет атқаратын құжат. Біз оны қабылдап алдық. Дегенмен кейін кері процестер жүруі мүмкін. Мәселен, уақыт өте келе бұл банктердің қайтадан жекеменшік құрылым ретінде жасақталуы ғажап емес. Сол кезде сіз бен біздің және қазына қалтасынан жұмсалған қаржыны қалай қайтарамыз деген мәселені де ұмыт қалдырмау керек.